Бірге, короче, Роблокста таудан құлап ойнайтын боламыз, достар. Короче, таудан құлап өліп, короче, сүйек сындыратын боламыз, достар. Видеоға лайктарыңызды басып өтіңіздер, достар. Осы ойынды көп ютуберлар түсіріп жатыр екен, мен түсірейін деп жатырмын енді, достар. Короче, бұл жерде, короче, бізге былайынан секіресің. Одан соң, достар, осылай секіргеннен соң біз сендер көп сүйек сыну керек. Сүйек көп сын, ема, не көті, сүйек көп сынса, саған көп ақша береді, достар. Мен осыдан алдында бір секіріп көргенде 137 болып еді, достар. Шын айтамын, 137 болып еді. Мен бір рет секіріп көріп едім. Бізде 14 000 берді, 14 000 че то аз. Достар, мен бір ретте секіріп едім, 100 108 сынды, достар. Все, достар, давайте. Осы жерлерден секіріп едім, достар, осы жерлерден секіріп едім. Бұл бізде, достар, үшінші карта, достар. Ема, 44. Бұл бізде үшінші карта, достар. Мен осыдан алдын кішкене ойнап көрейін, ойнап көрген болатынмын. Осыдан алдын ойнап көрген болатынмын, достар. Короче, все, мен секіріп, айналып, ұшып келе жатырмын. Давай, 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 баспен қадалшы жерге. Айбай, аяқтарым айырылып кетті, айырылып. Мә, гимнастика ғой мынау деген, достар, гимнастика. Кім бұлай жасады? Ешкім. Гимнастика. Все, бізде 12 000 бір, че то аз, достар. Менде 100 000 ала беретін едім, достар. Че то 100 сүйек сындыратын едім, че то болмай жатыр ғой. Все, давайте, енді сындырамыз. Все, ей, жынды ма? Вот тупой, қуып жатыр, достар. Картада өте көп адам бар, соның үшін карта деген қатты қуып жатыр. Оған мән бермейміз, достар. Давай, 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 давай. 46 сүйек, достар, 46 сүйек. Айбай, 53 сүйек, 53 сүйек. Давай, давай, қадал, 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 дақ. Ема, 115, достар. Потолок қойып тастағансың ғой, так что 115 сүйек сындырып алғансың ғой. Ема, база жоқ, достар, қараңыздар, 115 сүйек. Бізге қанша бер? Ема, алтыншы уровень ға кеткенсің ғой сразу. Бізде уже 34 мың берді. Давайте, карта қалай ауыстырады? Мына картаны ал. Мә, менде төртінші карта бар ма? Ема, менде төртінші карта бар. Хе, достар, менде төртінші карта бар екен, мен өзім білген жоқпын, достар, төртінші карта бар екен. Все, давайте, секірейік, секірейік. Все, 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 все. Ема, от первого лица қоюға болады, достар, қараңыздар. Ема, че то слабый, достар. Мә, 56, достар, 56, нормально. Ема, не болып кетті? Мә, достар, карта қуып жатыр, қуып жатыр. Ема, карта қуып жатыр ғой, қуып жатыр ғой, қуып жатыр ғой, қуып, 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 қуып жатыр, достар, карта деген. Мә, достар, бұл мен жасап жатқан жоқпын, карта қуып жатыр. Осы сондай адам көп болған үшін бе, әлде менде интернет жақсы ма? Интернет жақсы ше. Айбай, 42 сүйек, достар. Мә, менде интернет че то слабый сияқты. Менде түк телефон істемей қалды. Мынау өзі управление, өзі зат істеп жатыр, достар. Мен ештеңе істеп жатқан жоқпын, достар. Енді камера мал болып кетті, қараңыздар. Көзді басайық. Жоқ, камерам біртүрлі болып кетті, қараңыздар, өзі осындай болып жатыр. Мен ештеңе істеп жатқан жоқпын. Мә, достар, не болып кетті? А, не, бізде интернет нормально, достар, интернет нормально болып тұр. Все, достар, бізде кішкене техникалық ақаулар болып қалды. Енді бізде и о, дурак, ішіп алған. Айттым саған, ішпе деп. Все, персонажым аяғы тасқа не істеп, өзінен өзі құлап түсті. Давай, давай, до конца сырғана. Достар, сіздерге түк көрінбей жатқан шығар. Маған да түк көрініп жатқан жоқ, өйткені бізде осылай болады. Бірақ от первого лица басың айналып, құсқың келіп кетеді. Бізде, достар, келесі карта 500 000 тұрады. Ема, достар, одан соң мына жерде бір зат тұрып тұр, ол не? Ема, басым қызарып кеткен ғой. Ема, достар, базар жоқ, басым деген қызарып кетті. И мына жерде екі зат бар екен, қараңыздар, ол не екен, достар? Давайте, қан, бір жасап көрейік. Екі фейерверк дейді, тағы сондай бір зат дейді. Қанекей, не бұл? Басып жатырмын, достар, түк болмады. Бастым мен, түк болмады, достар, бастым, түк болмады. Айбай, и төрт ақ сүйек, төрт ақ сүйек, достар, болмайды ғой мынауың деген. Бірақ, достар, мен қатты ұшып келе жатырмын, скорость пен тасқа қадалса. Ё, достар, мынау ең слабый болды, достар, ең слабый осы болды. 24 ақ сүйек, достар, 24 ақ сүйек, че то аз, достар. Бұл бізге қанша берер екен? Бізге 100 ақ доллар беретін шығар. 27 сүйегің деген өте аз, достар. Бәсе, білмедім, 9 ақ доллар берген, достар. 9 ақ доллар деген өте аз ғой, аз. Все, кеттік. Фейерверк деген бір заттарды басып көрдім, бірақ түк болмады. Все, онан соң бізде мына жерде лестница бар екен, адамдар шығып бара жатыр. Ей, жай шығып баратсың ба, брат? Все, давайте мен секірейін қазір мына жерден. 100 сүйекке жетсе екен ғой. Ой, все, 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 от первого лица. Ухи, мә, аяғына түртіп жібереді ғой. Все, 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 все. 12 сүйек, мә, достар, 12 сүйек че то аз. Ей, не болды, достар, көрдіңіздер ме? Мен әлі ұшып бара жатырмын, бірақ мына жынды қу ойын қуып қалды, достар, ойын қуып қалды, достар, ойын қуып жатыр, достар. Короче, қараңыздар, менде 123 сүйек қой. Қараңыздар, бір жерден секіріп едім, короче, маған 123 сүйек берді. Ана жақтан 75, астында бір, достар. Астында тұрған екі сүйек не екенін комментарийға жазып кетіңіздер. Мә, барлық жағым қызарып кеткен, достар. Достар, қараңыздар, мен бір жерден секіріп кеттім, уже бір түскеннен 100 сүйек берді. Қараңыздар, әлі менде қап қара болып келе жатыр. 130 сүйек, достар, ема, потолок. Давай, давай, до конца түсе енді. Е, достар, 137 сүйек болды. Қазір ше, мындан басақ. Все, мә, достар, қараңыздар, оның соң менде 102 сүйек, тағы да сынды 103. Бұл че то аз болып қалды, достар, қараңыздар, ема. Достар, осыдан алдында, короче, мен сіздерге қазір ең мықты сәттерді көрсеткен болатынмын. 100 сүйек, 112 сүйек, 137 сүйек па, сондай сүйектерді көрсеткен болатынмын, достар. Қазір, короче, қараңыздар, мен мына жерден секіріп бара жатырмын. Мә, менде 56 сүйек сынды, достар. Короче, бір секіргеннен, короче, 56 сүйек сынды. Давай, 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 давай. Короче, мына жерде тұрған, ей, шынында ма, достар? Короче, маған 13 000 берді. Қараңыздар, мен жетінші орынға шығып кеттім. Онан соң, достар, қараңыздар, мына жердегі фейерверк деген затты, короче, қазір мен қолданып көретін боламын. Қараңыздар, қолдандым. Давай, мен бастым. Ема, достар, базар жоқ. Мә, 140 сүйек, базар жоқ, достар, 140 сүйек. Мә, достар, фейерверк деген түсіндім, достар. Типа ол фейерверк бізді аспанға ұшырып жібереді, достар, аспанға ұшырып жібереді. 145, потолок қойып тастағансың ғой, достар. Қараңыздар, 145 сүйек. Давай, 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 тағы, тағы, тағы бір екі сүйек сынып жібермедің бе? Е мое, домалап, домалап. Все, 145 сүйек, достар. Ема, че там, қанша береді деп ойлайсыздар, достар? Қараңыздар, қанша береді деп ойлайсыздар? Мен, ема, барлық жерім көгеріп кеткен ғой. 45 000 бере ма сразу, достар? Бізде келесі карта қанша еді? По идее, 500 000 еді, достар. Келесі карта 500 000 сияқты еді. Мен қай жерден секірсем болады? Все, мына жерден секірейін да, осы жерден секірейік. Все, келесі карта бізде 500 000 тұрады. 500 000 жинау керек әлі маған, достар. Че то сегіз сүйек сынды. Че то, достар, мен кішкене қателік жасап қойдым енді. Ойбай, жоқ, 38 сүйек нормально, достар, 38 сүйек нормально. 44 сүйек, достар, аз емес, аз емес, достар, көп. Шын өмірде бұлай каскадерский трюктерді жасамаңыздар, бұл өте қауіпті, достар. Шын өмірде ешқашан бұлай жасамаңыздар. Қараңыздар, не болады, тірі қалмайсыздар, достар, мынандай заттан. Қараңыздар, былай жатасыздар, одан соң сіздерде көргендеріңіз тек қана аспан болады. Одан соң 66 сүйегіңіз сынады. Короче, сондай. Бізге 13 000 берді, достар. Короче, ема, 174 қазір, достар, 500 мыңға смело жетеміз, достар. Ей, че, первый лица көріп кеттік қой. Все, мен бір место білемін, достар, өте көп сүйек сындыратын, достар. Осының алдында мен сіздерге 100 сүйек, сол 100 сүйек сынғандарын көрсеткен болатынмын. Все, мына жерден секіреміз. Все, кеттік. Ана баланы көріп тұрсыздар ма? Короче, мен бір баладан көрдім, одан соң осы жерден секіремін деп шештім. Осы жерден секірсем, қараңыздар, менде қанша сүйек? Он. Ей, че то аз болды ғой. Мә, бір мақтанамын ба деп келе жатыр едік, че то аз болып қалды, достар. Қой, қой, мына қарамай ақ қойыңыздар. Че то аз болып қалды, достар, аз болып қалды. Бірақ бізге қанша береді деп ойлайсыздар, достар? Бірақ бізге қанша береді деп ойлайсыздар, достар? По идее, астындағы үшінші тұрғанда соған көп беретін сияқты ше, по идее. Мен сегізінші тұрғанға жетпедім бе әлі? А, жоқ. Менде тағы да маған, достар, короче, 10 000, 11 000 доллар керек. Қазір 11 000 доллар табатын боламыз. Қазір тапқаннан соң келесі картаны аламыз баспен. Ай, хорош, баспен түскенсің ғой. 43 сүйек, достар. Давай, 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 давай. Ағашқа барып қатылып қалсаң да. Все, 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 все. 47 сүйек, достар, 47 сүйек нормально, достар. 46, астында 46 дейді, үстінде 50 дейді. Все, давай, давай, тасқа келіп жабысшы, давай. Айбай, бас дейді, достар. 58 сүйек, ема, достар. Достар, мен әлі өліп жатырмын, иә. Все, достар, бізде қазір 14 000 доллар бар, иә. Достар, біз қазір, ойбай, не басып қойдым? Қазір келесі картаны алатын боламыз. Тағы да бір кішкене секіріп жіберейік, қалтамызда кішкене болсын ақша қалсын, достар. Келесі карта өткеннен соң енді, достар, все, давай, баспен түсейік, баспен дәлдейік. Ой, ема, баспен әдемі түстік қой, достар. 21 000 атак, юху, 64 000, ойбай, 64 сүйек. Все, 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 давай, давай, тағы да. Айбай, че то не то, не то болды. 68 сүйек, достар, нормально. 68 сүйек деген нормально, достар. Бізге қашым, қазір күте тұрыңыздар, достар. Все, достар, короче, менде 68 сүйек сынды. Давайте, қанша береді екен бізге? Қанша бересің, ей, қанша бересің? Дай денег. Достар, қазір біз келесі картаны сатып алатын боламыз. Достар, бұл карта бізде 500 мың тұрады, келесі бізде 850 мың, одан соң 1 миллионға. Ема, достар, бізде келесі картамыз қалай тұрады, достар? Мә, достар, қараңыздар, мен новый картадан секіріп көрдім. Одан сразу секіргенде маған 115 сүйек берді, достар. Қараңыздар, базар жоқ, достар. Менде одан соң карманда менде 48 мың, 69 мың уже бар. Все, достар, давайте, мен сіздерге новый картаны таныстырып кетейін. Новый карта бізде мынандай карта. Біз мынау қарды биомға қашан жетеміз? Осы менюда тұра береді, бірақ қашан жетеміз, достар? Комментария жазып кетіңіздер. Нешінші орында тұрады, достар? Ема, қар ғой мынаның барлығы. Уже қармен, қар биомға жетіп алсақ, почти, почти, почти ғой, достар. Енді жеттік деп есептей берейік. 853 карманда ғой, достар. Ей, о, достар, телепорт бар екен ғой, базар жоқ. Все, біз әзір өзімізге мықты жер тауып алуымыз керек секірейтін. Біз сол жерден жақсы секіріп, ақша табатын боламыз қазір. Все, кеттік, секірдім мен уже, достар. Секіріп алсаң, короче, все, баспен қадаласың. 28 сүйек, ар жағына кетесің ғой, дәл ұшып бара жатқансың ғой тәшке. Все, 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 все. Мен че то не то управлениемен кетіп қалдым. Мен тастарға емес, жерге кетіп қалдым. Все, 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 ай, хорош. Давай, ағашқа или тасқа қадалшы. Ай, мал, достар, че то менде экран кішкене қарайып жатыр, неғып екенін білмеймін. Мә, мен тасқа кіріп кеттім ғой. Ұлы күштер мені алып кетіп бара жатыр, достар. Е мое, мә, достар, мен кіріп кеттім. Все, бізде 16 мың бар. Келесі карта 800 мың, базар жоқ. Мынау 2 минут күту керек маған. Анау 20 секунд. Стрела one дейді, стрела один дейді, достар. Стрела деген неғып екен ол? Достар, қараңыздар, адамдар че то қатып жатыр. Все, адамдар мына жерден секіріп жатыр. Давай, мен де осылай жақ, осы жақтан секірейін. Айбай, жетсек, жетсек, жай жерден жетсек, сындырып алғансың ғой. Все, оне, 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 75 сүйек. А так что, бірақ әлі біз жерге жеткен жоқпыз. Давай, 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 жерге жет, жерге жет, жерге жет, давай, жерге бір тасқа тисек болады ғой. 89. Жұмсақ, жұмсақ жерге түсті, достар, жұмсақ жерге түсті. Әйтпесе аямай өлетін едім. Жерге, жұмсақ жерге түсті. Қараңыздар, жұмсақ қой, өзіміздің жер ғой. Ой, жаным сол. Все, қазір күтетіңіздер. Бізде 19 мың бар, 105 мың бар да, нормально, достар. 105 мың деген нормально. Все, мынау қанша бітіп қалды? Ема, да, давайте, достар. Ай, қалай еді аты? Все, давай, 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 давай. Мына, мына, стрела один, стрела один, стрела один деген, а, типа адамды дұрыстап жібереді, достар. Понял, достар, типа адамды тіке қылып жібереді, достар. Бәсе, неғып бағана фейерверк істемей қалды деп қоямын. Сөйтсем, менің адамым тіке тұрып қалған екен. Бәсе, достар, адам тіке қылып тастайды екен, стрела один деген, достар. Е мое, мә, менде зарядка 5 болып өлейін деп жатыр. Все, тұрыңыздар. Мә, достар, қараңыздар, менде 111 сүйек сынып кете ма? Короче, жаймен деп келе жатқанмын ғой, достар. Короче, 113 сүйек сынып кете ма? Все, достар, е, базар жоқ. Мә, достар, қараңыздар, мен фейерверк деген бәлені қосып едім. 100 километр айға кетіп қалғансың ғой, достар. Е, ей, 23 сүйек деген несі болмайды ғой, достар, мынаның деген. Мә, достар, болмайды ғой мынаның. Мә, достар, короче, мен Кішкене секірген болатын. Оның соң, достар, осыдан алдында мен 137 сүйек сындырған болатынмын. Оның астында 100 сүйек, оның соң тағы да анау мынау ғой. Короче, қараңыздар, менде уже 300 мың жинап қалды, тағы да маған 500 мың керек. И, короче, келесі карта қалтада, достар. Давайте, сіздер лайктарыңызды аямай басыңыздар, подписка етпеген болсаңыздар, етіп кетіңіздер, достар. Давайте, айбай, 42, достар. Давайте, достар, подписаться етіп кетіңіздер, достар. Подписка етпеген болсаңыздар, етіп кетіңіздер, достар. Давайте, давай, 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 құлап бара жатыр ғой мынау деген, әй, достар. Айтпақшы, достар, короче, мен тоғызыншы уровеньдамын. Ернар Ютубе деген қайда тоғызыншы уровеньда? Біз қазір сегіз и тоғыз, мінекей, достар, Ернар Ютубе деп тұр. Ой, ма, все, все, давайте play дегенді басамыз. Мен тоғызыншы уровеньде жүрмін, әлі 10-шы уровеньға дейін жету керек. Бізде келесі карта, ойбай, қымбат ау, ойбай, бай, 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 қарамай ақ қойшы біз. Все, давай, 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 айбай, аяқпен түсіп кетсең ғой. Мә, достар, короче, мен білдім, егер экранда әртүрлі түс пайда болады, егер сенде әртүрлі түс пайда болса, сенде көптеу ақша болады деген сөз. Бізде тек қана аппақ түс болады, достар. Қараңыздар, егер баспен түссек біз, ай, баспен түссек, все, бізде ештеңе қосылған жоқ мына жерде. А, фейерверк қосылған екен. Все, достар, қазір фейерверкпен ұшатын боламыз аспанға. Айлар, жұлдыздар бағам, достар, өте қатты ұшқан болатынмын фейерверкпен. Мінекей, бізде тек қана осындай түс болады. Қараңыздар, ема, менде уже астындағы сүйек, 100 сүйек, астындағы 100 сүйек, 126 сүйек. Мә, достар, оның соң қараңыздар, мына жерде 99 ақ сүйек. Мә, бір ақ сүйек сынсай, пожалуйста, бір ақ сүйек. Мә, осылай түсіп бір сүйек сынбайды ма? Базар жоқ, базар жоқ, достар, бір сүйек сынбайды ғой. Осынша жерден түседі, бір сүйек сынбайды. Все, давай, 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 бір сүйек сынбай ма? Сынды, достар, сынды. Сынды ма? Әдемі келе жатырмын ғой. Тас, ішек, ағаш, құрттың бәрін жүз, астындағы 131 сүйек, достар, нормально, достар, нормально. Все, достар, қараңыздар, менде 326 мың болып еді, достар, 326 мың болып еді. Менде 326 мың болып еді, енді менде 355 мыңға. Так что все, қазір біз тағы да секірейтін боламыз. Қараңыздар, все, мен қазір фейерверкті қосатын боламын. Мінекей, мінекей, фейерверк қосылсай, қосыл, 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 қосыл. Все, достар, ей, ема, достар, қараңыздар, мені айдалаға ұшырып жіберді ғой. Мә, картаның шетіне келіп құлап қалғансың ғой. Ема, достар, маған жерлер даже көрінбейді ғой, қарасаңыздаршы. Ема, қайтып келе жатырмын, картаға қайтып келе жатырмын. Қараңыздар, мына жерде бір остров көріп тұрмын мен, қараңыздар. Мә, давай, бір тасқа қадалшы, тасқа қадал, тасқа қадал. Айбай, 19 сүйек. Ма, фейерверк осынша ұшырасың да, бірақ бірде бір сүйегің сынбайды ғой. Нормальный болып. Все, бізде 41 ақ сүйек, ол нормальный емес. Тупой, сонша секіресің да, фейерверктен бірде бір нормальный сүйек сынбайды. 100 сүйек, 200 сүйек дегендей. Мә, достар, короче, мен кетіп қалдым осы. Қараңыздар, қай жақта жүргенсің ғой. Так что мә, менде 36 ғана сүйек сынды. Қазір мен оралып, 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 ей, мә, гимнастик, қай жерде отырып алғансың? Түсей баске. Мә, 47 сүйек сына ма? Достар, қараңыздар, бір нормальный сүйек сына ма десем, 47 сүйек сына ма? Бізде әлі 500 мың керек, достар. Келесі картаға жете аламыз ба, достар? Комментарийға жазып кетіңіздер. Келесі кім осы ойынды ойнап жатыр, комментарийға жазып кетіңіздер. Сіздер нешінші уровеньде жүрсіздер, достар, нешінші уровеньде жүрсіздер? Қараңыздар, қазір осы жерден секіремін. Все, секірдік, все, кеттік ата. Мә, менде екі сүйек сынады ғой, екі сүйек, астына сегіз сүйек, 14 сүйек, үш сүйек. Мә, достар, 26 сүйек қой, 31 сүйек, достар, 31 сүйек, 44 сүйек. Все, кетіп бара жатыр ғой. Мә, 44 сүйек, достар, мына жер екен жақсы жер. 67, 72 сүйек қой. Ема, базар жоқ, достар. Все, баспен, баспен, баспен қадалшы. Айбай, 72 сүйек қана қалды. Все, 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 айбай, 80 сүйек, достар, 80 сүйек. Үстінде екінші слойда уже бізде 71 сүйек, ал анауда бір ақ сүйек, достар, бір ақ сүйек. Все, 84 сүйек сындырдық. Қараңыздар, осындай высотадан түстік. Бізде 84 сүйек сынды, нормально, достар. 84 сүйек деген бізге қанша береді деп ойлайсыздар? Мә, 400-ге бір ақ мың доллар жетпей қалды. Осындайды ұнатпаймын ше, бір ақ мың доллар жетпей қалатын. Все, қараңыздар, мына жерден секіремін. Мына жерде таулар көптеу екен. Все, достар, мынада код жоқ екен. Код болғанда, по идее, бұда код болмайтын сияқты шешімінде. Все, ема, 52 сүйек ағарып кетеді ғой, шиқылдап миқылдап. Достар, все, ой деп сальто атқан соң, ойбай, ойбай, бай, мә, 115 сүйек, базар жоқ, 115 сүйек. Мә, достар, астындағы сүйектер әлі сынып жатыр. Ей, братан, аяғың әп әдемі, мен аяғым сияқты көгеріп кеткен. Ойбай, бейшарам. Сол, все, давай, тұр, тұр орныңнан, ей, ұйықтай берме. Мә, үстім бәрі қызарып кеткен, бір аяғым ғана сынбаған. Бізде қазір 4000 бар. Мә, достар, қанша болады деп ойлайсыздар? Мен әлі домалап келе жатырмын. Мә, 100 болды. Мә, достар, мен тасқа ұрылып 100 болады деп ойлап едім. Жоқ, достар, менде тасқа ұрылып 100 болмады. Оның соң, достар, менде 447 000 бар. Бізде келесі карта 800 050 тиын болады. Короче, бізге қазір соған жеткізіп тастау керек. Қараңыздар, менің персонажым қолы 18 000 бере ма, мал ма мынау деген. Достар, менде қазір стрела деген, ей, фейерверк деген бәле қосылайын деп жатыр еді. Достар, фейерверк деген бәле қосылайын деп жатыр еді. Давайте біз қазір ше стреланың тағы да бір кішкене способныйларын бүйтіп көрейік. Стреланы қостым енді, еба, тіке бара жатқансың ғой, аташ. Ема, стреламен 38 сындырып алғансың ғой. Достар, мына жерде тұрған жерге стреламен 38 сындырып алдым, базар жоқ. Достар, мына былай ұшып жатқанына 10-20 затпен ғана зат істеп жатырмын. Қараңыздар, мен, ема, достар, от первого лица ұшып бара жатқансың ғой. 72, домалап бара жатырмын ғой. Ема, достар, қараңыздар, шпагатқа отырып алғансың ғой, юху. Қараңыздар, қазір бізде фейерверк деген бәле қосылады. Қазір сонымен кайфпен ұшатын боламыз. Қазір күтіңіздер. Все, достар, мынаны өшіріп тастайық. Все, кеттік. Бізде 500 000 бар, айтпақшы, достар, бізде 500 000 бар, тағы да 300 000 ғана қалды. Все, қазір біз фейерверк деген бәлені қазір қосатын боламыз. Қарап тұрыңыз. Ой дейміз де, и фейерверк қосыл, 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 қосыл. Все, ұшып бара жатқан соң, ей, неғып бұндай былай былай болып кетті? Кот в сапогах болып кеткен соң. Қарасаңыздар, достар, кім біледі осы? Ой, осы жерде, достар, кот в сапогах сөйтеді ғой. Мә, екінші уровень дәл тесігіне кіріп кетемін ғой, қарасаңыздаршы. Мә, осы жерде мен білемін, достар, осы жерден құлағам жаман. 15 сек, 15 сек, мынау мал ма? 15 сүйек, ема, достар, 15 сүйек қой. Мә, достар, бізде, короче, фейерверктен чем өзің құлаған жақсы екен. Достар, менде 100 сүйек сынды, аш жақта 93 сүйек, оның астында да бір сүйек сынды. Достар, қараңыздар, все, ұшып бара жатқансың ғой. Е. Достар, қараңыздар, менде 111 сүйек сынды. Ема, мен әлі домалап бара жатырмын. Қараңыздар, менде 555 839 мың доллар бар. Короче, все, мен құлап, уже все, біттік. Енді қазір бізге қанша ақша береді деп ойлайсыздар? Менде астында 60 сүйек, одан астында нөл сүйек, и менде 111 сүйек. Все, давай, қанша береді деп ойлаймыз? 19, че то аз ғой, достар, аз. Мә. Достар, қараңыздар, тағы да менде ровно 100 сүйек сынды, 100 сүйек ровно. Қараңыздар, е, мә, 103 сүйек. Мә, мен әлі түсіп бара жатырмын, достар. Деп қойдым. Достар, короче, қараңыздар, менде 96 сүйек сынды. Одан соң менде 831 069 доллар бар. Короче, қазір біз соны, қазір 50 000 болсын, 850 000 болсын, сонда біз қазір, короче, келесі картаны алатын боламыз. Мынау қазір маған 10 000, 20 000 берсе, келесі картаға смело жететін болады. 48 ма, 2000 доллар жетпей қалды. Смело, достар, қазір бір күпті жерден секіріп жібереміз, и бізде 850 000 доллар болады. Одан соң, достар, бүгінгі видеоны аяқтайтын боламын. Достар, осыдан соң соң картаны алып, достар, бүйтіп түсейік. Опа, ойбай, бай, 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 менде уже 19 000 бар, достар, 19 000 бар. Мә, қараңыздар, қалай қалай домалайсың ғой. Мә, 23. Все, маған қазір 2000 доллар берсін. Осы жерден тоқтай салшы, қой. Мә, қазір осы жерден тоқтады. Все, қазір маған 2000 доллар берсін. Одан соң келесі картаны алып, достар, бүгінгі видеоны аяқтайтын боламын. Мә, все, маған 2000 доллар берді. 54 000 бар, даже 4000 қалатын болды. Е, достар, келесі картаны аласың ғой. Мә, алтыншы картаны алғансың ғой. Все, плей, все. Ей, мә, достар. Анау затта тұр ғой, менюда тұрған затқа қашан жетеміз? Никогда жетпейтін сияқтысың ғой соған. Все, давайте. Ема, 23 сүйек, достар. Что-то мен не то секірген сияқтымын. Мына жердің бәрі қар, қар, жолдың бәрі қар, қар. Все, мә, 70 сүйек уже сынып кеткен ғой, достар, қараңыздар. Мә, достар, қараңыздар, ема, ұшып кеткенсің ғой. Уи, самолет. Кажется, болып ұшып жүрсің ғой. Ой, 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 82 000 бар, достар, менде қазір. Ой, 95 сүйек, 82 мыңға кетті. Все, давай, до конца жерге дейін ұшып бар скоростьпен. Ей, от первого лица болып кеткен несі? Все, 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 тасқа қада. Ема, 128, достар, потолок. Все, қазір құлайды. Одан соң тағы да кішкене сүйек сынса, енді сынса ғой, достар. Жоқ, сынбайды ғой, мына жерге тиіп қалады ғой, жерге тиіп қалады ғой, қадалып қалады ғой жерге. Мә, 128 сүйек, достар, 128. Анау не? Ой, не істеп жатыр? Мә, достар, қараңыздар, 128 сүйек. Соңы әдемі аяқталды, достар, 128 сүйек сынып, қараңыздар. Мә, по идее болатын сияқты ше, достар, бүгінге. Өйткені 128 сүйек деген әдемі, достар, 128 сүйек әдемі ғой, достар. Қараңыздар, менің қолым қандай әдемі, достар. Бүгінгі, ой, дұрыстап аяқтайықшы, иә, давай. Ням ням. Достар, бүгінгі видео ұнаған болса, лайктарыңызды басып кетіңіздер, подписываться етпеңіздер. Давайте, достар, сау болыңыздар. Мә.